Сәлем! Желі әртүрлі тақырыптарды талқылап жатыр. Солардың ішінде қызық дегендерін шолып шықса. Мысалы, отырарда ораза айының құрметіне орай тегін такси пайда болыпты. Мына суретті қарап көріңіздер. Мешіттің қызметкерлері бастаған акция екен. Осыған орай Азамат Витан есімді қолданушы нағыз мұсылмандықтың үлгісі деп ойлаймын деп жазыпты. Ал Әділ есімді мына бір қолданушы болса, жақында мен де қосыламын. Жұмысқа барып қайтар жолда бәрін тегін тасымасам деп құлшынып отыр екен. Айтпақшы, кеше желіде мынадай қызық сурет пайда болды. Ерден Зікібай деген қолданушы саяси қуғын-сүргін құрбандарын ешқашан естен шығармаймыз деп салған екен. Суретке қатысты Айдос Сарым да пікірін білдіртті, ол жас буынға ұлт тарихын осылай насихаттап жүр деп жатыр екен. Ал кешелі бері бұл суретті желіде жүздеген адам бөлісіп үлгерді. Сондай-ақ саяси қуғын-сүргін құрбандары туралы посттар көбейіп кетті. Мысалы, ғалым Байтук сияқты желі белсенділері қуғын-сүргін құрбандарын еске алып пост жазып, гүл шоқтарын қойған фотоларын жариялай бастады. Ал Ержан Жаубай деген қолданушы саяси қуғын-сүргінге 80 жыл болып қапты ғой. Алаш орданың 100 жылдығына аузын ашпаған билік бұл датанда елеусіз қалдыратын сияқты деп күдіктеніп отыр екен. Сонымен бүгінге осы, азаттықтың желдегі парақшаларына жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.